Ал енді қадірлі көрермен, ел жаңалықтарына ойыссақ, осы жылдың аяғына дейін мектеп оқулықтары толығымен цифрлық форматқа көшеді. Мұны оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев бетпе-бет бағдарламасында берген сұхбатында айтты. Бүгінгі күні мектеп оқулықтарының 80% электронды форматқа көшірілген. Бұл біріншіден білім сапасының артуына ықпал етсе, екіншіден цифрлық форматқа көшу арқылы оқушылар қажетті ақпараттарға жылдам қол жеткізуге мүмкіндік алады. Бұл жалпы дәстүрлі қазіргі оқытуда цифрлық контенттерді қолдану арқылы білім сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Бұл жалпы оқушыларменен қосымша қызықтыру, оны үй тапсырмасын беруде, оның мектепте алған білімін арғарай қосымша шыңдауға үлкен мүмкіндіктер береді. Бұл бағыттағы жұмысымызды одан әрі жалғастыратын боламыз.